Биылғы жыл Қазақстан халқы үшін өте маңызды, өте бір рухани тірек болатындай, шығармашылық адамдарын шабытқа шақыратындай, үлкен еңбекке жұмылдыратын жыл болғалы тұр. Өйткені Қазақстан хандығының дейміз, Қазақстан мемлекеттігінің 550 жылдығы, жеңістің 70 жылдығы, Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығы, конституциясының 20 жылдығы деп отырмыз. Сондықтан да мынау біз тарихымызға үңілсек, ол тасқа жазылып қалған тарих, көне дәуірден қаншама мың жылдықтардың ар жағы. Өшетін халық тарихын жаспен жазады дейді, өсетін халық тарихын таспен жазады дейді. Сондықтан біздің тарихымыз таста тұр. Енді бүгінгі ұрпақтары өткенге тарихқа қарай отырып, қалай бүгінгі бірлігін, тірлігін жасау үшін біз осындай ұлы мерекелер не үшін жасалады? Өйткені өткенімізден тағылым алу үшін, тарихымызға үңілу үшін, өзімізді танып білу үшін, сонда ғана біз басатын қадамымыз анық, мақсатымыз айқын болады. Бізге мінекей бүгін басымызды қосқалы отырмыз, Қазақстан халқының жылы деп елбасы өзінің жарлығыменен биылғы жылды атап өтуге бәрімізге де халқымызға да мағыналы бір осындай бір берекелі іске бастап отыр. Біздің мына Қазақ ұлттық өнер университеті осы бір тарихты енді тасқа жазылса, бұрынғылар бүгінгі пленкаға, таспаға жазылады. Көз алдымызға сол тарихымызда, бүгінгі өмірімізде, болашағымызда жас ұрпаққа ұлағат алу үшін, көру үшін мінекі ұсынғалы отырмыз. Бұл бастамамыз, мен енді осы университетте еңбек етіп жатқандықтан, театр, кино, телевидение факультетінің деканы болғандықтан, біз осыны біз киноның алғашқы бір тұсаукесер рәсімін бастағалы отырмыз. Өздеріңіз білесіздер, біздің тарихымыз, Қазақстан тарихы қаншамалы өтпелі кезеңдерден, тар жол тайғақ кешулерден өтті. Енді тіпті ары қарай революция жылдарын атамай ақ қояйын, бергі кеңес үкімет орнағаннан кейінгі қаншама ашаршылықтан кейінгі одан кейінгі кезең біздің Қазақстанның оқыған, тоқыған, ұлағатты азаматтарының барлығы халық жауы болып атылып кеткен кезең. Одан кейінгі кезең Қазақстанның халқының басына, одан кейінгі нәубет енді бүкіл дүниежүзінде отан соғысы басталып, осындай бір қиын кезең басталған кезде бүкіл осы бір Ресейдегі, одан кейінгі Совет одағындағы қаншама республиканың халқы Қазақстанға қарай тоғытыла бастады. Сол біздің зиялылардың ару жарлары Қазақстанға тоғытылды. Ақмолалла жаңа қазақ лагері деген лагер басталды. Оның бер жағында қаншама ұлттың өкілдері айдалып, жер ауып келіп, бала шағасы үлкен кішісіне қараған жоқ, тоғытылып қыстың аязына қараған жоқ, жаздың ыстығына қараған жоқ, тоғытылып келген еді. Өз басым мен поляктардың жер ауып келген туралы «Все самое важное» деген фильмді түсіріліп, сонда Қазақстаннан екінші режиссер болдым. Роберт Глинский деген фильм түсірілді. Осы мына біздің Алматымыздың түбіндегі Қапшағайда. Сонда жаңағы поляктың зиялылары келеді, қаншама киім мен салтанатымен келіп, жер қыстың ортасында жерді ойып, жерден үй тұрғызып, баспана жасап, осындай ауыр қиыншылықтардың бәрін бастан кешірді. Бұл поляктар ғана емес, енді Кавказдық жатқан қаншама жаңағы ұлыстармен халқы келіп, осында келіп Қазақстанда пана тапты. Былай қарағанда ол істелген іс, өздері күнін көре алмай отырған қазақтар бір бірімен сондай да заман болды, ашаршылық өзінің етін жеген, оның бетін ары қылсын. Осыны қиындық кездерін бәзін көріп отырғанда халықтың бойынан, қазақтың бойынан осындай мейірімділік, қайырымдылық, ұлағаттық табылып, бір нан болса соның бөліп, ол келген халықпенен бөлісті.